Францияда бір топ фермер Париждегі ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне баса көктеп кірді. Олар шара барысында шу шығарып, қарбалас тудырған. Бұған қоса президенттің отставкаға кетуін талап етті. Мемлекет басшысы Эммануэль Макрон да осы жәрмеңкеге барады деп жоспарланған. Фермерлердің наразылық акциясы Еуропадағының 10 елінде өтіп жатыр. Олар қымбатшылыққа, химиялық тыңайтқыштарды қолдануды шектеу мен көмір қышқыл газын азайту тәрізді талаптарға наразы. Фермерлердің айтуынша, бұл шектеулер бизнеске кедергі келтіріп, табысты төмендетіп жатыр.